Ал тәртіп сақшылары бір тәулікте көлікті мас күйінде айдаған 14 жүргізушіні ұстаған. Енді бұл азаматтар 7 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылмақ. Жерлестеріміз осыған дейін темір тұлпарда басқару құқығынан айырылған болып шықты. Соған қарамастан рөлге спиртті ішімдікке сылқия тойып отырған облыстық полиция департаментінің мәліметінше әкімшілік құқық бұзушылыққа жол бергендер енді 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді, немесе 10 күнге қамалады. Сонымен қатар қазіргі таңда өңірде қауіпсіз жол жедел профилактикалық іс-шарасы өтіп жатыр. Акцияның алғашқы тәулігінде облыста 500-ге жуық құқық бұзушылық анықталды. Оның 46-сы жылдамдықты асыруға, 56-сы рөлде телефонмен сөйлесуге қатысты. Жол ережелерін бұзушылардың ішінде жаяу жүргіншілердің де барын атап өткен жөн. 75 адам жолда белгіленбеген жерден және бағдаршамның қызыл түсіне кесіп өтпек болған.